Париждегі паралимпиаданың қола жүлдегерлері Дастан Мұқашбеков пен Даяна Федосованы Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев құттықтады. Ол спортшыларға бір бөлмелі пәтер кілті мен әрқайсына 7 миллион теңге ақшалай сертификат табыс етті. Ал жаттықтырушылар 3 миллион теңгелік ақшалай сертификатпен марапатталды. Облыс әкімдігінде 17-ші паралимпиада ойындарының жүлдегерлері мен олардың жаттықтырушылары марапатталды. Қарағандылық спортшылар Дастан Мұқашбеков пен Даяна Федосова Парижде қола медаль жеңіп алды. Дастан Мұқашбеков халықаралық және республикалық чемпионаттардың бірнеше дүркін жеңімпазы. Париждегі паралимпиадада ол ядро лақтырудан 3-ші орын алып, Азияның жаңа рекордын орнатты. Екінші нем болды паралимпиадам. Бұған дайын тұғым басқаша болды, енді сенімді болдым, бәрі соперниктер өте мықты. Даяна Федосова парадзюдошы әлем чемпионатының қола жүлдегері, Азия чемпионы, Азия ойындарының қола жүлдегері және әлемдік гран-при чемпионы. Париждегі паралимпиадада қарағандылық G2 санатында қола жеңіп алды. Двое спортсменов из Караганды. Ойын алдында ең бастысы жеңіліп қалмау. Сіз қаншалықты күшті және техникалық дайын болсаңызда, егер ішкі сенімсіздік болса, онда ештеңе жұмыс істемейді. Қазақстандық спорттың дамуына өз үлесімді қосқаныма қуаныштымын. Алда менде оңалту бар, өйткені көптеген жарақаттар болды. 2025 жылы әлем чемпионаты болады. Сол жерде мүмкін өнер көрсетемін. Жүлдегерлерге бір бөлмелі пәтердің кілттерімен 7 миллион теңгеге ақшалай сертификаттар табысталды. Жаттықтырушылар 3 миллион теңгеге ақшалай сертификаттармен марапатталды. Я хочу поздравить Дастан. Паралимпиадаға қатысу бұл еңбек. Сіздердің әрқайсыларыңыз барынша күш жігеріңіз мен дағдыларыңыз жұмсап, елімізді абыроймен таныстырдыңыздар. Бүкіл Қазақстан сіздерді мақтан тұтады, әсіресе қарағандылықтар. Сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Көп күш пен жігер жұмсаған жаттықтырушыларға шексіз рахмет. Биыл Қазақстан паралимпиадалық құрамасы 9 медаль жеңіп алып, тарихи рекорд орнатты. Оның ішінде 2 алтын, 3 күміс және 4 қола бар. Жанр Сындетолақызы, Мұрат Төкенов, Бүлдірген Асығат, Сарыарқа телеарнасы.